Таразда ақын Тыныштықбек Әбдікәкімовтің «Сыры жұмбақ парасаттың ұлымын» атты әдеби шарасы өтті. Онда ақынның «Алғоңыр дүние шығармалары» жинағындағы туындылар жан-жақты талқыға түсті. Жиынға әдебиет жанашырлары, ақын-жазушылар және жыр-сүйер қауым қатысты. Тыныштықбек Әбдікәкімов өзінің ақшам хаттары «Рауан», «Қассақ», «Аңғымасы» сынды кітаптармен танымал. Ол қазақ поэзиясына өзіне тән баяу үнімен, ырғағымен, биязы қалпымен келген ақын. Басқосуда жиылған жергілікті әдебиетшілер ақының өмірі мен шығармашылығына тоқталып, «Алқоңыр дүние» атты туындыға өз бағаларын берді. Тыныштықбек Әбдікәкімов бұл ой өрісі өте кең, қазақтың тарихын, болмаса қазақтың келешегіне үңілген өзінің ой толғамы өте жан-жақты парасатты ақын. Оның өлеңдерін кім-кімде болып оқи басса, оның жан дүниесінің алдында үлкен бір жаңалықтар ашылып жатады. Сондықтан да оның шығармалар жинағы «Алқоңыр дүниесі» мемлекеттік сыйлыққа толық лайықты шығарма деп білемін. Тыныштықбек Әбдікәкімовтің шығармаларымен етене таныс, оның жырларын жатып жастана оқитын жас ақындар баршылық. Олардың бірқатары басқосуда қаламгердің лирикаға толы өлең жолдарынан үзінді оқып, аталмыш кітаптың еліміздің бас марапаты мемлекеттік сыйлыққа ұсынылғанына қуанышты екендіктерін білдірді. Жас ақындары, жазушылары, жалпы осы өлеңді сүйетін жырсүйер қауым барлығы жиналып өздерінің пікірлерін айтты. Сондағы бір ауыздан біз Тыныштықбек Әбдікәкімовтің «Алқоңыр дүние» атты кітабы биылғы мемлекеттік сыйлықты алуға лайық деп ойлаймыз. Басқосу соңында автордың өзге де шығармалары жайында жан-жақты пікірлер айтылды. Соңынан қатысушылар Тыныштықбек Әбдікәкімовтің әдебиет саласына қосып келе жатқан еңбегіне жоғары баға берді. Келбет Шәмші, Нұрлыбек Құдияров, жаңалықтар қызметі.